Сырым ауданында бір отар қойды қасқыр қырып кеткен. Жас Дәурен шаруа қожалығының жетекшісі 40-тан астам асыл тұқымды қойынан айырылды. Мал сүйектері ауылдан 7-8 шақырым қашықтықтан табылған. Қожалық жетекшісінің айтуынша, өрістегі отарды бағып жүрген малшы кейін сиыр қайыру қамына кіріскен. Қараусыз қалған қойлар осы аралықта ауылдан әбден ұзап кетеді. Сол түні отар түгелмен табылмаған. Біз дәл қазір Тоғанас ауылынан шамамен 7 шақырымдай қашықтықта тұрмыз. Шағын тоғай арасынан мынадай мал сүйектерін шамамен 100 метр сайын кездестіруге болады. Жас Дәурен шаруа қожалығының жетекшісі асыл тұқымды қойларының жартысынан көбінен айырылған. Қара мал жинап жүріп, бір мал сойып, қойдан айырып қалып тұр. Таңертең 2 машинамен шықтық қой, 2 машина, жаңағы 2 аттылы, 8-і пішек қылынды. Өріске шығарылған 60 қойдың тек 19 ғана аман қалған. Қожалықтағы қойлардың барлығы Еділбай тұқымдас. Енді ауылдық округ бойынша аңшылар жаппай көкжал аулауға кіріспек. Олардың айтуынша, қазір түс тағылары бөлтіріктерін жемтік табуға баулайтын маусым. Охотниктермен жұмыстанып отыр, хабарласып сақ болу керек. Қазір қойларын қамап, малдарын әрі қарасын бәрін. Аңшылар бұл кесепаттың бұралқы иттердің келуі мүмкін екендігін де айтады. Былтыр Өлеңті ауылының отарына 2 ит шапқан көрінеді. Жекебан Смадияр, Рустем Ишанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық телеарнасы.